Фармациядағы мафия елімізде дәрі-дәрмек саудасы картельге айналған. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің тексеруінен кейін СК фармацияны жабу туралы мәселе көтерілді. Бірақ дәрімен қамтамасыз етуді өздері қатырмаған денсаулық сақтау министрлігі әкімдіктерге сенбейді. Бірыңғай дистрибьютор нарықтан кетсе, дәрілердің бағасы шарықтай ма? Мәселенің мән-жайын бізбен тікелей байланыста тұрған әріптесі Маржан Жұмабай біліп көрді. Маржан, кеш жарық, СК фармацияның былықтары науқастардың еміне қалай әсер етеді жалпы? Қайырлы кеш, Тимирияз. Иә, қазір ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде деген мақал басқа мағынаға ие болған. Өйткені ауруханаға түскен науқастар өз еркінен тыс картелдің пешкасына айналғандай. СК фармация азаматтарға Қазақстанда жасалған деген қораппен шет елдің шприцтарын берген. Ал мемлекет ақшасына дәрілерді өзіндік құнынан 200 есе қымбатқа алған. Қазіргі еліміз СК фармация немесе денсаулық сақтау басқармалары айтады, медициналық мекемелер сол дәрілерді 50% мысалға мусорға тастап отыр. Мен оған сенбеймін. Ол дәрілер ұрланып, шетелге сатылып жатыр. Оның үлесі 100 миллиард теңге дейін жетеді. Ал 100 миллиард дегеніміз ол сол дәрілердің 30-40% адамдарға дейін жетпей отыр. Дәрі-дәрмектерді сатып алу бойынша аукционда басымдық белгілі бір компанияға беріліп келген. Салдарынан сатып алу құны негізсіз көтерілген. Сарапшылар СК фармация жұмысына тәуелсіз ұйымдарды бақылаушы етіп қоюды ұсынды. Сонда ғана ашықтық болады дейді. Монополизация болды. Біріншіден, екіншіден жемқорлыққа жол берілді. Саяси өзгеріс керек деп есептеймін. Мысалы үшін, дәрі ұрланады дейді. Ұрланбау үшін не істеу керек? Халықтың бақылауында болғанда да дұрыс. Егер министр қолға алатын болса, СК фармацияда ұрлық болмайды. Бес адамға жарты коробка жартысы кетеді. Қалғаны қайда? Болды, апарасыңды қамайсың. Түк қиындығы жоқ. Халықты сапалы дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етуі тиіс мекеме жөн жосықсыз іс сапарлар мен сыйақыларға ақша шашқан. Ал қызметкерлерді ешқандай байқаусыз жұмыс қалған. Денсаулық сақтау министрі СК фармациядағы олқылықтарға қарамастан ол мемлекет қаржысын үнемдеу құралы дейді. Если отказываться от СК фармации, тогда весь закуп будут проводить местные исполнительные органы. И когда все медицинские организации самостоятельно закупают, в целом возможны, во-первых, перебои с поставкой лекарственных средств. Во-вторых, с учетом объема закупаемых единым дистрибьютором имеется возможность на отдельных позициях все-таки иметь существенную экономию бюджетных средств. Если с момента в целом создания СК фармации посмотреть, там порядка 250 миллиардов тенге была сэкономлена бюджетная. Экономистер болса, мемлекет СК фармацияны әкімдіктерге бергеннен де ұтпайды дейді. Себебі дәрі-дәрмек саласындағы мемлекеттік сатып алуда ақша жымқырудың құралына айналады деген пікірде. Сондықтан шетелдік компанияны тартуды ұсынып отыр. Кезінде 15-ші жылы Украина халықаралық тендер жариялап, Британ компаниясын таңдады, дәл осы денсаулық сақтау министрлігіне дәрі-дәрмекті сатып алуға. Сонда өзгерістердің арқасында бұрынға қарағанда дәрі-дәрмек екесе арзан алынатын болды, және де поставщик дейді ғой, олардың саны бұрын 34 болса 94-ке көтеріліп жатты, сапасы көтерілді. Антикордың тексерісінен кейін төралқа төрағасы қызметінен кетті. Тағы біраз лауазымды тұлғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Енді нарықтағы монополистің ықпалын азайту үшін амбулаторлық емдеушілерге дәріні дәріханалардан алуға мүмкіндік беру жоспарда. Бірақ денсаулық сақтау министрі ол үшін саладағы қазіргі цифрландыру деңгейі жарамайды деп мойындап отыр. Тимирияз, бүгінге менде бар ақпар осы. Сөз тізгінін өзіңізге қайтардым. Рахмет, Маржан. Жалғастырамыз.